Саламатсыздар ма, құрметті курсқа қатысушылар. Бүгін біз Pygame арқылы сурет салып, Pygame библиотекасымен танысатын боламыз. Қандай мүмкіндіктерге ие екенін сонымен танысатын боламыз. Енді біз import Pygame деп Pygame библиотекасын шақырамыз. Одан кейін pygame.init деп инициализация жасаймыз. Ары қарай display тең pygame.display.set нижний пробел мод екі рет жақша ашамыз. 400-400, яғни дисплейіміз жаңа экранымыздың өлшемін беретін боламыз. Енді программамызды іске қосқан кезде бірден жаңағы тереземіз жоқ болып кетті. Ол дұрыс жағдай. Егер біз дисплейімізді ақ түске бояйтын болсақ, онда display.fill жақшаның ішіне, яғни ақ түсіміз 255, 255, 255. Дәл қазір бұл ақ түске боялмады. Бұл ақ түске боялу үшін біз pygame.display.update деп обновить етуіміз керек тереземізді. Осы кезде міне экранымыз ақ түске боялды. Ақ түске боялды, бірақ жабылып қалды. Біздің тереземіз жабылмай ашық тұру үшін, яғни біз жапқанға дейін ол шексіз ашық тұру үшін біз циклды қолданамыз. Бұл жерде while true деп тұрғанымыз, цикліміз шексіз қайталайды деген мағынаны білдіреді. Арғай қос нүктеден кейін, яғни қандай да бір іс-әрекет орындамағанша бұл for қайталайды. Яғни қандай да бір іс-әрекет қайталамай бұл орындай береді. Event деген бұл оқиға. Яғни арғай if i.type pygame.quit деген, яғни біз бұл экранды жапқаннан кейін арғарай орындап көрейік. Міне біздің экранымыз шексіз қосылып тұр, ақ экран. Бұл енді кодымыз біздің жапқанға дейін ашық тұрады. Яғни X пен жапқан кезде автомат түрде жабылады. Кез келген суретті мына аралықта салсақ болады. Қазір сіздерге сызық салып көрсетейін. Pygame.draw деген сурет салуды білдіреді. Draw деген сурет салу, line линияны салу. Сызықты салу үшін бірінші анықтап аламыз. Қай жерге саламыз, экранның қай жеріне саламыз. Бірінші біздер сызықтың түсін анықтап аламыз. 0,0,0. Одан кейін орналасатын жерін таңдаймыз. Бірінші нүктесі 50-50. Сосын соңғы нүктесі 100-100. Басы мен аяғын анықтап аламыз. 100-100 деп. Қалыңдығы 4 болып. Бұл жерде кодын жасап жатырмын. Бізде қате шығып тұр. Ол не үшін қате екенін қазір анықтайтын боламыз. Line семіз екен, мына жерде line. Міне көріп тұрғаныңыздай қара түсте міне қалыңдығы сызықша 50 мен 100-дің арасындағы сызығымыз сызылды экранға. Әне қарап отырғаныңыздай координатаның бойында 50-50 бастапқы сызықтың басы, одан кейін аяқ жағы 100-100, әне төменге қарай сызылды. Белгілі үнемі қолданатын түстерді белгілі бір айнымалыға теңестіріп қойсақ болады. Мысалы white тең болады жақшаның ішінде 255, 255. Сонда мынау біздің түсті берген кезде бірден white деп шақыратын боламыз.
Енді мына жерде қараны да жазып қойсақ болады. Тең жақшаның ішінде 0, 0, 0 десек, бұл қараны білдіреді. Мына жерде алып тастап, бірден black деп жазсақ болады. Ал көк түсті тең болады. Жақшаның ішінде 0, 0, 255 десек, бұл көк түсті білдіреді. Ал егерде қызыл түсті жазатын болсақ, онда бастапқы мән 255, 0, 0, ол бізде қызыл түсті білдіреді. Енді сары түсті жазып көрейік. Сары түс бізде yellow тең болады, меншіктейміз. Бастапқы 255, 255, 0 болса, мұнда сары түсті кодын білдіреді. Ал енді мына жерде yellow деп жазып көрейік. Енді орындап көрсек, бізде қазір сары түске боялды экранымыз, я? Қарап отырғаныңыздай. Программа орындалып тұр. Енді біз мынау сызықтың орнына 4 бұрышты салып көрейік. Салып көру үшін pygame .draw .rect деген ректанглды білдіреді. Яғни 4 бұрышты. Бұл же 4 бұрыштың ішінде дисплей экран ішінде бірінші түсін береміз. 4 бұрыштың қандай түс? Мысалы, мына жерге ақ түс деп, white деп берейік те, мына жерге yellow, сары түс деп берейік. Түсін бергеннен кейін оның 20-20 бастапқы нүктесі 4 бұрыштың келесі 100-75 деп жазып көрейік. Бұл енді ені. Енді орындап көрейік. Бізде қазір міне экранда ақ фонның ішінде 4 бұрышты, сары 4 бұрышты бізге бояп берді. Бұл енді іші боялған 4 бұрыш. Ал егерде іші боялмаған 4 бұрыш салу үшін 4 бұрышты мына жерде кішкене өзгеріс жасайық. 150-де 20, мұна түсін қызыл деп көрейік. Енді программаны орындап көрсек, көргеніңіздей қарап, қалыңдығы 2 қызыл түсті. X координатасында ұзындығымен енін сақталып, мына жерде жаздық. Өздеріңізде орындап көрсеңіздер болады. Енді жауып, осындай 4 бұрышты салып, түрлі қылып өзгертсеңіздер де болады. Енді қазір шеңберді салып көрейік. Бұл жерден circle деп аламыз. Сосын blue деп түсін көрсетеміз. Енді 150 деп нүктесі 30 деп радиусын көрсетсек болады. Көріп отырғанымыздай сол ненің бойымен 70 радиуспен, 70 десек кішкене үлкейеді. Байқадыңыздар ғой. Немесе кіші өлшем берсеңдер, 70-тің орнына басқа сан берсеңдер кішіреді. Ал мына 3-те тұрғанымыз қалыңдығы 3 пиксель қалыңдық. Азайтып көрейік. Азайтсақ бізде жіңішкереп, көріп отырғанда жіңішке шеңберіміз пайда болды. Енді эллипс сызып көрейік. Алдымен онда біздер display неге сызамыз, соны көрсетеміз. Одан кейін көк түс. Эллипсіміз көк түске. Координатасын анықтайық.
100-де мысалы 50 деп. Екінші мына жаққа ені мен ұзындығын беріп көрейік. 100-де 50 деп. Қалыңдығы 2 деп көрейік. Ал көрейік қандай. Міне көріп отырғаныңыздай осында эллипс экранға шығаруға болады. Бұны да жасап көрсеңіздер, бірнеше рет практиковать етіп көрсеңіздер болады. Так, бұл жерде 100-де 100 деп қарайық. Қалай өзгереді екен. Так, бұлай көрдіңіздер ғой. Шеңбер болып кетті. Қалыңдығы 2 дегеніміз. Тағы да өзгертіп көрсек те болады. Мысалы 2-ні алып тастап 200 деп көрейік қазір мына жерде. Міне көрдіңіздер, 2-ні алып тастап, қалыңдығы емес, бірден іші боялып кетті. Эллипсті де жасап үйрендік. Енді полигонды көрейік. Полигонның бірнеше төбелері бар екенін білеміз, я? Так, енді мен қазір point деген айнымалыны құрып көрейін. Тік жақшаның ішіне жақша құрып, үтір арқылы 60, 40, одан кейін 100-де 60, так, 80-де 100, 40-та 100 және 20-да 60. Енді бұл алдын ала координаттаны анықтап болғаннан кейін pygame.draw.polygon деп жазамыз. Полигонға не жазатынымызды бірінші анықтап аламыз. Display міндетті түрде red, қызыл түске бояймыз. Мына нүктелерді көрсететін боламыз. Ал енді қарайық. Міне 5 бұрыш көріп отырғаныңыздай. Әр нүктесін біздер көрсету арқылы біз 5 бұрышын шығарып боядық. Егер мен бұның ішіндегі кез келген 2 нүктені өшіретін болса, менде қандай бұрыш болады деп ойлайсыздар? 3 бұрыш, я? 3 бұрыш. 3 бұрышты жасап шығардық. Енді мен үтір қою арқылы 4-ті жазсам, мен оның қалыңдығын, іші боялған қалыңдығы, 4 қалыңдығы мен 5 бұрышты шығарып береді. Енді полигонды комментарий қылып қоя тұрайық, пока бұл программаны орындамай. Так. Енді қазір біз сурет салып көрейік. Мысалы, шыршаның суретін салып көрейік. Point бізде тұра берсін. Кішкене координаталарын өзгертетін боламыз. 40-та 60, 80-де 20, 120-да 60, 100-де 60, 140, 60, 140-60-тан кейін 20, 100 және 60-та 60 деп жазып көрейік. Шыршамыз шығар мекен? Шыршамыз орындалар мекен? Көрейік. Так, begin, draw, міндетті түрде линиямызды көрсетеміз. Lines. Так, неге салатын бірінші анықтаймыз. Display, сосын түсін анықтаймыз, мысалы red. Так, және true.
point, point жоғарғы немізді, сосын қалыңдығы 2 деп көрейік. Орындап көрейік, не шығады екен. Міне, біздің нүктелерден қате кетті, шыршамыз шықпай қалды. Осы жерде өзіміздің қатемізді көріп, өзгертіп отырсақ болады. Так, енді мына жерде қалай болады? 140-та 60, дұрыс. 140-та 100. Так, 20-да 100, 60-та 60. Орындап көрейік. Бізде өзгертіп, мүмкін шыршамыз жасыл түске бояп көрейік. Қызыл түстен гөрі. Так, жасыл түстікі 0,128, 0 коды. Мына жерде өзгерте қоямыз. Green, яғни жасыл түсте өзгертеміз. Сонда бізде мынадай жасыл шыршаны салдық. Мына жерде true мен false-тың қызметін анықтай қандай? True болған кезде қандай, false болғанда қандай? Мына жерде нүктелердің арасын салып келеді, бір жерлерінде. Бастапқы мына жерде true болса, бастапқы соңғы нүктелерін міндетті түрде не істейді, ал false-та соңғы нүктемен бастапқы нүктесін біріктірмей қояды. Сол үшін біз постоянно true деп жазу отыруымыз керек, барлық нүктелерді біріктіру мақсатында. Енді біз ішін бояу үшін полигон арқылы да салсақ болады. Lines-тың орнына полигон деп жазсақ та болады. Немесе мына жерде кетіріп тастап, бірден полигон деп, так, red-ті өзгертейін, green деп, point нүктелерін осылай көрсетті, point деп жазсақ, қазір іске асқанда міне іші боялған шыршамыз экранға шығады. Енді бұл шыршаның астын жасау үшін тағы да қосымша тағы да фигураны жасап көрейік, кодын жазып көрейік. Ол үшін pygame draw нүкте rect төртбұрыш display орнына салатын орнымызды, одан кейін так, blue деп жазып көрейік. Одан кейін координаталарын анықтап алайық. Так, 70-те 100, 20-да 20 деп жазып көрейік. Бұл жерде шыршамыздың астыңғы несі боялды. Көрдіңіздер ғой. Так, көк түс емес, қоңыр түске бояп көрейік. Түстер анықтайтын интернеттен қарасаңыздар болады, осы сайттан devix.com-нан қарасаңыз, міне өзінің кодтарын берілген, немесе 9 сыныптың кітаптарында да кейбір түстердің кодтары жазылған. Так, қоңыр түске бояп көрейік. Қоңыр түске бояу үшін 150, так, 80-15, 80-15 деп жазып орындап көрейік. Орындасақ, біздің шыршамыздың ағашы қоңыр түске боялды. Енді келесі кезекте біздер мысалы суретті, мысалы pygame-де қалай ашамыз, соны көрсетейін сіздерге. pygame.image, сурет, load, және жақшаның ішіне ашылатын папканың, немесе файлдың, папка деп файлдың жаңағы атын жазамыз. Одан кейінгі, так,
одан кейін айнымалының аты. Так, суреттің орналасқан жерін көрсету үшін image деген айнымалының get, нижний пробел, rect оператор арқылы так, центр деп, центр орналасу нүктесін көрсетеміз. 100-де 100. Теңді міндетті жазамыз. Так, енді сурет шақыру үшін display точка bleed оператор арқылы екі айнымалы image-ді, сосын оның координаттарын, яғни image x, y деп орындап көрегенді алды. Көріп отырғаныңыздай, мынау менде сақталып тұрған сурет несі ашылды. Мына жерде кішкене координатасын өзгертейік, 300-де 300 деп қандай өзгеріс болады. Міне орналасу координатасын өзгерді. Көрдіңіздер ғой. Осылай орналасып көрсеңіздер болады. Келесі так, мына жерде дисплейдің аты бар. Енді мына жерде так, pygame display set caption деп, set caption тақырыптағы атты өзгертіп көрейік. Сурет салу. Ал егер иконкасын ауыстыру керек болса, pygame display .set icon деп теремізде осы жерге қандай иконканы енгіземіз, соны көрсетеміз. pygame.image.load жақша ішінде мысалы мынағы 111 деген пейнжіні орналастырып иконка ретінде шығарып көрейік. Так, көріп отырғаныңыздай, міне дәл мынау пейнжі сурет дәл кішірейтіліп иконка болып сурет салу тақырыбын көріп отырсыздар. Осылай өзгертіп жұмыс жасасаңыздар болады. Енді арғарай так, енді мәтін жазуды жүзеге асырып көрейік. Мәтін жазу үшін алдын ала дайындалып алған айнымалы фонт тең фонт деп өзім атау, любой атау бере беруге болады. .font жақша ішінде noun так 50-ге тең деп жазайық. Мәтіннің өзін анықтау. Тоже font .render тырнақшаға алып, мәтінді тырнақша алып жазайық. Енді үтірден кейін true деп жазайық. True деп жазамыз. Одан кейін мәтіннің түсін береміз. Енді осы екеу арқылы параметрлерін анықтау арқылы bleed жақшаның ішінде текст және оның координаталарын көрсетеміз. Орналасу координатасын. Текстегі айнымалыдағы мәтін фонт деген типпен, осындай размермен, түспенен координат арқылы экранға міне сөзіміз шықты. Егер айнымалы балды шығаратын болсақ, балды басқа айнымалы санға теңестіретін болса, балды жазып,
Мұнда мәтінге кетіріп бал деп жазып көрейік. Бал. Так. Мына жерде плюс str ішіне бал деп, яғни жаңа шығаратын мына балдағы санды шығарып көрейік. Экранға мынадай осындай координатада өлшемде осындай қызыл түсті санымыз шықты. Балды өзгертіп 77-ге өзгертіп қарайық. Бұл жерде де 77 деген сан шықты. Осылай өзгертіп жасап көрсеңіздер де болады. Енді жүгіртпе жолды жасап көрейік. Жүгіртпе жол жасау үшін өзгерту керек. Жүгіртпе жол деп жазып, осыны ұйымдастыру үшін алдымен for циклін жазамыз. Одан кейін I in range оператор арқылы 0-ден 200-ге дейін қайталау керек. Нені қайталау керек? Осыларды осы циклда for циклына ішіне енгіземіз. Мұналарды жоғарғы шығарып көрсетсек те болады. Бұлардың көбіне қажеті жоқ. Бұлар циклға кіргізбей ақ қойсақ та болады. Енді мәтінді экранға шығарамыз. Тек координатасын мына жерде қосу I деп координатасын өзгертіп, экранға шыққаннан кейін әдемі көрік беру үшін pgame time точка clock жақша ішінде точка tick 50 деп берейік. Одан кейін апдейт шақырамыз. Бұларды енді ақ түске бояуымыз керек. Енді орындап көрейік. Міне біздің жүгіртпе жол деген мәтініміз жайлап орындалып жатыр. Экранды жабамыз. Ал егер оннан бастайтын болсақшы көрейік. Бастапқы координатасы, басынан бастады координатасы, 10 нүктесінен бастады. Ал егер тиктің мәні көбейген сайын, онда біздің жылдамдығы артады. 50 емес 200 деп қарасақ, міне жылдамдық бізде көріп отырғаныңыздай тез жүгіртпе жол тез жүрді. Ал егер мән азайтқан сайын, ол жүгіртпе жолымыз жай жүретін болады. Бүгін осы Pygame бойынша барынша мысалдарды көрсетуге тырыстым. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.